Күні бүгінге дейін Батыс Қазақстан облысында 12600 адам жедел респираторлы вирусты жұқтырған. Бұл туралы облыстық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің мамандары хабарлады. Сырқаттанған жандардың 65,4%-ын 14 жасқа толмағандар құрап отыр. Респираторлы вирустан өзге тұмауды жұқтырғандар анықталуда. Ал 2 жылдай жер жаһанда оқшаулануда ұстаған тәж-тажалы қанша адамнан табылды? Өңірдегі эпидемиологиялық ахуал жайлы толығырақ арна тілшісінің материалында. Күн райы салқындаған шақта адамдар тұмауратып жиі сырқаттанады. Биылғы эпидемиологиялық маусымда 65 батыс қазақстандық тұмау жұқтырған. Сырқаттанған 3 науқас тұмаудың А типімен ауырса, қалғандары В түрінен емделді. Жүкті әйелдер мен 14 жасқа толмаған балалардың арасында тұмауратқандар көп. Биыл 68 мың батыс қазақстандық тұмауға қарсы екпе алды. Тұмаудан бөлек өңірде жедел респираторлы вируспен ауырғандар көп. Ағымдағы жылдың эпидемиологиялық маусымында жедел респираторлы вирусты жұқпасының 12 000-нан астам жағдайы тіркелді. Ол өткен эпидемиологиялық кезеңмен салыстырғанда аздаған пайызға төмендегені байқалады. Сонымен қатар жалпы ауыршандық көбіне 14 жасқа дейінгі балалар арасында, сонымен қатар 1 жасқа дейінгі балалар арасында және де жүкті әйелдер арасында тіркеліп отыр. Бірінші желтоқсаннан бастап 13 батыс қазақстандық коронавирусты жұқтырыпты. Науқастардан омикрон табылды. 7 адам емханада ем-дом қабылдауда. Дәрігерлер вирусқа қарсы төтеп беру үшін уақытылы екпе қабылдау керектігін айтады. Қазіргі таңда облыста Синофарм, Казвак пен Файзер екпелері бар. Файзер вакцинасы 12 жастан жоғары балаларға және бүкіл халыққа арналған, оның ішінде жүкті әйелге де алуға болады. 16 аптадан 37 аптаға дейінгі. Коронавирустық инфекциясы бойынша вакцинациялау бізде тұрғындарымыздың 67-68% толық вакцинацияланды. Оның ішінде бірінші, екінші этапқа келген адамдар саны 48-50% құрайды. Дәрігерлер тұрғындарға ауырып емізденгенше ауырмайтын жол іздеңіз деп кеңес береді. Ақхалатты жандар иммунитетті көтеріп, адам көп жүретін жерлерге бармауға, қоғамдық орындарда бетперде киіп, бөлмелерді желдетуді естен шығармауды сұрайды. Тажар Хамитов, Асламбек Саламатов, Армат Рахметжанов, Ақжайық арнасы.